Облыс орталығының барлық ықшам аудандарында таңнан бері референдум учаскелері жұмыс істеп тұр. Дауыс берушілердің арасында жаңа өмірге қадам басып, шаңырақ көтерген жас жанұяда өз таңдауларын жасады. Бүгін жас жұбайлар Максим мен Елена Галидиндерде дауыс берушілер тізімінен табылып жатыр. Өз таңдауларын жасау үшін нөмірі 33-ші референдум учаскесіне келді. Ерлі зайыптыларға 5-ші маусым естен кетпес ерекше күн болмақ. Бір жыл бұрын танысып, табысқан қос ғашық бүгінгі неке қию күнімен тұспа-тұс келген референдумды өздерінше жақсылыққа балап отыр. Бүгін біздің отбасымыз үшін ерекше күн, некеге тұруды жоспарлағанбыз. Соған қарамастан еліміз үшін маңызы зор референдумға дауыс беруге келдік. Бір күнге тұспа-тұс келіпті. Өйткені біз үшін ел болашағы маңызды. Осылайша қуанышымызбен қатар келіп отыр. Олар бүгін заңды түрде ерлі зайыптатанып жаңа шаңырақ құрды. Естен кетпес бұл күннің референдуммен дәл келуі Галидиндер отбасының қуанышын еселей түсті. Өйткені өмірлік жарығып серігін таңдаған жандар бүгін бірлесіп ел ертеңі жолында маңызды қадам жасады. Учаскеде дауыс берушілердің саны да көбейе түсуде, барлығы да таңдау жасауға асық. Назирада Хирина Саникова, Евгений Щетников, Алтай ақпарат.